Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Бүгін біз жаратылыстану математика бағытындағы 11 сыныптың 4-ші тарауы азотты органикалық қосылыстардың 2-ші тақырыбы амин қышқылдары тақырыбын бастаймыз. Амин қышқылдары молекуласында амин және карбоксил топтары бар органикалық қосылыстар. Мысалғы амин сірке қышқылы, немесе глицин деп атауға болады. Амин қышқылдарының жалпы формуласын жазатын болсақ, радикалға амин тобы және карбоксил тобы жалғанады. Тірі ағзаларда табиғи амин қышқылдары 150-ге жуық болып келеді. Жалпы амин қышқылдары бұл ең маңызды нәруыздар, пептидтердің, тағы да басқа физиологиялық маңызды қосылыстардың құрамында кездеседі және жеке де кездеседі. Протеинді амин қышқылдар 20-ға жуық. Бұлар нәруызда болады. Енді нәруыздың маңыздылығын сіздер биология пәнінен жақсы білесіздер. Бұл амин қышқылдары алмаспайтын қышқылдар деп атаймыз. Яғни неліктен алмаспайтын қышқылдар? Себебі олар тірі организмде синтезделмейді өздігінен. Оларға валин, лейцин, лизин, трианин, цистин, тағы да басқа қышқылдарды жатқызуға болады. Ал тірі организмге қажетті амин қышқылдарын біз тағамның құрамынан аламыз. Амин қышқылдарын атаған кезде халықаралық атаулар жүйесі бойынша алифатты қышқылдардың атына сәйкес тізбектегі амин тобының орны санмен көрсетіледі. Атау үшін карбоксил тобының көміртек атомынан бастап нөмірлейміз. Амин тобы 4-ші көміртекке жалғанғандықтан 4 амин бутан қышқылы деп аталады. Ал халықаралық номенклатурадан басқа көміртек атомдар грек алфавиті әріптерімен де альфа, бета, гамма деп белгілеп атауға да болады. Оны атау үшін карбоксил тобынан кейінгі көміртек атомынан бастап белгілейміз. Біздің мысалымызда альфа деп белгіленген көміртекке амин тобы жалғанғандықтан альфа амин май қышқылы деп атаймыз. Амин қышқылдары изомериясын танысатын болсақ, олар көміртек тізбегінің изомерленуімен және амин тобының орналасуымен ерекшеленеді. Көміртек тізбегінің изомерленуімен мысалдарды қарасаңыздар, бұл жерде 2 амин бутан қышқылына 2 амин 2 метилпропан қышқылы изомер болып табылады. Ал амин тобының орналасуымен изомерленуін қарасақ, 3 амин бутан қышқылына 4 амин бутан қышқылы изомер болып табылады. Енді амин қышқылдарының физикалық қасиеттеріне тоқталайық. Амин қышқылдары түссіз кристалды заттар, суда жақсы еритін көптеген амин қышқылдарының тәтті дәмі болады. Амин қышқылдарын алудың жолдары. Бірінші, нәруіздің құрамына кіретін амин қышқылдарын нәруізді гидролизеп алуға болады. Екінші жолы, хлор алмасқан қышқылдарға аммиакпен әсер етіп алады. Амин қышқылдарының енді химиялық қасиеттеріне тоқталайық. Амин қышқылдары екі дайлы қосылыстар. Себебі оларда негіздік қасиет көрсететін амин тобы да бар, және қышқылдық қасиет көрсететін карбоксил тобы да бар. Сондықтан біз оларды екі дайлы қосылыстар деп атаймыз. Олар қышқылдармен де әрекеттеседі, негіздермен де әрекеттеседі, және өзара да әрекеттеседі. Қышқылдармен әрекеттескен кезде, өздеріңіз көріп отырғандай, реакцияда глицин тұз қышқылымен әрекеттесіп, глицинның гидрохлоридін түзеді. Ал негіздермен әрекеттескенде, өздеріңіз көріп отырғандай, глицин бұл сілтімен, яғни натрий гидроксидімен әрекеттеседі. Енді өзара әрекеттескенде оларда пептидті байланыс түзіледі. Екі амин қышқылының молекулаларының әрекеттесуі нәтижесінде, яғни өзара әрекеттескен жағдайда дипептид түзіледі және су бөлінеді. Екі амин қышқылының ортасында пептидтік байланысты көріп отырсыздар. Амин қышқылдарының енді қолданылуына тоқталайық. Нәруіз синтезі үшін амин қышқылдарының маңызы өте зор. Медицинада дәрі ретінде қолданылады. Мысалы, метионин мен гистидинді бауырдың ауруларын емдеуге, глутамин қышқылын жүйке ауруларын емдеуге, глицинді жүйке шаршағанда және адамның ойлау қабілетін арттыру үшін қолданамыз. Кейбір амин қышқылдарын ауыл шаруашылығында малдың өсуін
тездету үшін үстеме қорек ретінде пайдаланамыз. Сонымен амин қышқылдары туралы білетіндеріңіз осы. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет.